Алматыда First Business and Science Event форумы ашылды. Ғылым мен өндірісті байланыстыратын шараны Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы Қазақстан Республикасының ұлттық ғылым академиясы ұйымдастырып отыр. Форум аясында беделді кәсіпкерлер мен ғалымдар ғылымның әлеуетін өндірісте пайдалануға қатысты ой алмасып, шеберлік сабақтарына қатысты. Сондай-ақ, бизнес үшін сәтті деп танылған жобалар бойынша бірнеше келісім жасалды. Атап айтқанда, Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық университеті мен Mining Technology Company компаниясы әрпестік туралы өзара меморандумға қол қойды. Мұндай шаралар ғалымдардың үздік ғылыми жобаларын өндіріске енгізуге мүмкіндік береді дейді ұйымдастырушылар. Форум барысында ғалымдардың коммерциализацияға дайын ғылыми инновациялық жобаларының көрмесі өтті. Біздің ғалымдар жасаған жетістіктері, мақалалары, идеялары, патенттері бір жатыр босқа шаңның астында. Өкінішке қарай бізде дұрыс мақсат қойылмады. Академия бір бөлік, ғылым бір бөлік кетті. Біз бұл кемшілікті жоямыз. Менің тұтынушым кім? Кәсіпкермін ғой. Менің тұтынушым мен қарапайым халық. Ал ғалымдардың жаңағы тұтынушылары кәсіпкерлер ғой. Енді мына ортадағы байланыс үзіліп кеткен сияқты. Бұл жердегі айтпағым, әр адам өзінің рөлінде болатын болса, сізде керемет бұл жұмыс жүреді деп ойлаймын да.